Екінші сәуір Орал Ақсай тас жолының Федоров тұсынан қарғын су үлкен жолды шайып кеткен. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мінекей бұл жерден тіпті ауқымы кең көлемде опырылып түскен. Қазір бұған қазавтожол қызметкерлері жолды қалпына қайта келтіру жұмыстарын атқарып жатыр. Бұның астында үлкен дөңгелек кольцо болмақ, яғни сол жермен енді судың ағу бетін орналастырмақшы. Сәуір 2024 жылы шамамен 19:00 сағатта мына даладан еріген қардың суы үлкен көлемде келуге байланысты Потёрт Федоров тасжолының 35-ші километрінде құбыр орналасқан, диаметр метр жарымдық. Сол судың көлемі көп келуіне байланысты бірінші бізде перелив басталды, содан кейін жол қабатын шайып кетті. Қазіргі таңда метр жарымдық диаметр тұрба орнында тұр. Жолды қалыпқа келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Біздердің жоспар бойынша бүгін толықтай қозғалыс ашуға жоспарлап отырмыз. Кеше опырып түскен осы жер ғой жалпы. Осы жер, иә. Астында тұрбасын тиіспейсіз деп бетін. Жоқ, тұрбасы сол жерде толаймен тұр. Бүгін қай уақытта бітіресіздер? Жұмыстар жатыр, қазір техникалар келе жатыр, қаладан бутовый камин алып келе жатыр, фрезмат алып келе жатыр, сонымен полностью қозғалыс ашамыз. Объезд вот организован, да, или нет? Или там объезд, это объезд организован был в рамках проекта, но в данный момент по объезду движения невозможно провести, потому что слишком перевоженный грунт. А на сегодняшний день в Оксай машины попасть не смогут, да? Нет, пока движение приостановлено, закрыто, ограничено движение.